Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мирлан Алтынбек. Өңіріміздегі ызғарлы ауырай ертеңде сақталады. Салқын жел соғып, аздап қар жауады. Синоптиктер апта соңы жылы болады деп болжап отыр. Бірақ ол да ұзаққа бармайды. Қараша келісімен нағыз қыс басталады. Қазгидромет мамандары қарашаның соңында күн 23-23 градусқа дейін суытатын хабарлап отыр. Ертеңге аязды температура сақталады. Бүгін түнде аздаған қар жауады. Ауа температурасы 0-ден 5 градусқа дейін төмендейді. Одан кейін күн аздап жылына бастайды. 29-30 қазан күндер ауа температурасы 3-8 градусқа дейін жылылықты көрсетеді. 29 қазанда жел оңтүстік батыстан соғады. Ал жексенбіде күн қайта суытады. Ол күні жел оңтүстік батыстан соғады. Ауа температурасы 5-10 градусқа дейін салқын болады. Қазан айының соңғы екі күні және қарашаның бірінде күн жылынады. Қарашаның екісінен бастап күн суыта түседі. Келесі айдың соңында ауа температурасы -23 градусқа дейін төмендейді. Синоптиктер нағыз қыс қарашада басталады деп отыр. Айтуларынша, биылғы қараша өткен жылдағыдан салқын болады. Қала жылумен 100% қамтылды. Көпқабатты тұрғын үйлердің жертөлесіне жаппай жылу жетіп тұр. Оны пәтерлерге тарату пәтер иелері кооперативтері мен үй басқармаларының міндеті. Егер пәтерлер әлі күнге жылтылмаса, тұрғындар өз қаражаттарына құбырларды жөндеп алуы қажет. Бұл әсіресе басқарушысы жоқ үйлерге қатысты. Ондай үйлер қалада 284. Ақтөбе қаласы бойынша 1602 үй бар. 1602 үйінің 119 үйі өзі автономдық отоплениемен қосқан жылыту. Қалған 1483 үйі трансэнергоның қызметін қолданатын үйлер. 1483 үй бүгінгі уақытта 100% қосылған. Кейбір үйлерде бар, өздерінің проблемалары стояк бойынша. Олар енді өздер халықтар кезінде өздер дұрыс ремонт жасамаған, уақытына жетпеген квартира, ішкі квартира ішінде ішкілік жұмыстар. Қазір өздері устранить етіп, өздері істейтін. Олар енді редкий случай ондай, чтоб отопление отключено, ондай болмайды. Қазіргі таңда 100% үй қосулы. Былтыр басқарушысы жоқ үйлер саны 315 болатын. Қазір кей үйлерді табыс Ақтөбе пәтер иелері кооперативі өз қарауына алған. Кей үйлерде басқарушы кондоминиумдар жасақталған. Жалпы қалада 1602 көп қабатты тұрғын үй бар. Соның 119-ы дербес жылытылады. Қалғандары орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Бүгін сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай реестрі Қарамтау ауданында алғаш іске қосылды. Бұл жоба бойынша жемқорлыққа жол беріп, құлқын қамын ойлағандар, істі болып жазасын өтегендер мемлекеттік қызметке орналаса алмайды. Ал кәмелеттік жасқа толмаған балалардың арнамысын қорлап, жыныстық қатынасқа итермелеген қылмыскер жазасын өтеп шықса да, балалар тәрбиесіне араласып, осы салада қызмет ету құқығынан айырылады. Сонымен қатар ірі айыппұлдар мен қоғамдық жұмысқа тарту жазасы кең қолданылады. Бұл темір торға қамалып, қоғамға масыл болып отыратын санын азайтпақ. Осы өзгерістер іс жүзінде 2 айдан соң қолданылады. Әзірге құқық қорғаушылар өздерін машықтандыру, халықты ақпараттандыру жұмысымен шұғылданып жатыр. Кеше тұңғыш президент атындағы саябақ пен ретро саябақта жұмбақ жағдайда қаза тапқан Темірлан Сандыбаевты еске алу шарасы өтті. Шараны 5 жасар сәбидің өліміне бейжай қарай алмаған ақтөбеліктер ұйымдастырды. Жиналған жұртшылық аспанға ақ шарлар ұшырды. Бұл өте қиын оқиға. Бізде мұндай бірінші рет жүректі түршіктіретіндей жағдай. Біздің кішкентай Тамерлан бейкүнә сәби, әлі ешқандай пәк ақ сәбиімізден айырылып қалып отырық барлығымыз. Әрине өкінеміз. Мен енді ата-анасына тілейтінім тек беріктік, мықтылық, сабырлық деймін. Ал Тамерлан ешқашан біздің жүрегімізден кетпейді, өмір бойы біздің жүрегімізде болады деп айтамын. Митингке келушілер шараны ұйымдастырушылардан шарлар сатып алып жатты. Жиналған қаржы Темірланның ата-анасына табысталады. Естеріңізге сала кетейік, Темірлан Сандыбаев 10 қазан күні үйінің алдындағы құмда ойнап отырған жерден жоғалып кетті. 14 тәулік өткеннен кейін баланың мүрдесі Қарғалы өзенінің Келешек ауданындағы тұсынан табылды. Баланың мүрдесіне сот медициналық сараптама тағайындалды. Сүт безінің қатерлі ісігі жасарып барады. Бұрын бұл індет 40 жастан асқандарда кездессе, қазір 25 жасқа толғандарды есепте тұр дейді мамандар. Облыста әйелдер арасындағы онкологиялық аурулардың ішінде сүт безінің қатерлі ісігі бірінші орында. Осы қатерлі ісіктің алдын алу мақсатында бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университеті жанындағы ауруханада ашық есік күні өтті.
Облысымызда жыл сайын 200-ге жоға ел омыра обырына шалдығат. Бұл облыс бойынша 124 айыл сүт безінің қатерлі ісігі анықталған. Бұл алғашқы 9 айдың қортындысы. Тексеруден өтпей, ауруын жасырып жүргендерде бар дейді мамандар. Қатерлі ісік бойынша Байғанин ауданы алдыңғы қатарда. Күніне 40 айыл тексеруден өтсе, олардың жартысынан осы дерт анықталып жатады. Омыра обырына шалдыққан ең жас науқас 26 жаста. Қатерлі ісіктің ерте анықталуына аса мән беріліп жатқаны сондықтан. Мамандар жылына екі рет маммологтың қабылдауына жазылу керек деп кеңес береді. 2008 жылдан бастап Салават Қазақстан программасына байланысты біз скрининг өткіліп жатыр. Жыл сайын біз 27-30 адам анықталады. Сүт безінің қатерлі ісігінің бірінші екінші сатысы. Ол өте үлкен көмек әйелдерге. Олар уақытында ем алады, уақытында олар тез жазылып кетеді. Сүт безі қатерлі ісігінің бірнеше себебі бар. Мәселен, тұрмысқа кеш шыққан немесе кеш босанғандар. Баланы бір жасқа дейін емізбеу, жасанды түсік жасатудың соңы қатерлі ісікке әкеледі. Экология күнделікті күйзелістің салдарда жаман. Мамандар сырқаттардың 30%-нан қатерлі ісіктің ең ауыр түрі анықталғандығын айтады. Саламатты Қазақстан 2030 мемлекеттік бағдарламасы аясында өтіп жатқан ашық есік күні 1 қарашаға дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында кез келген қыз келіншек жолдамасыз маммологтың тексеруінен өте алады. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбелік балғын каратэшілер Астанада өткен жеңіс рухы ашық турнирінде жалпы командалық есепте 3-ші орын алды. Қоржынымызға 1 алтын, 4 қола медаль түскен. Кішкентай жеңімпаздарымен тілшіміз Гүлвира Сейтенова кездесіп келді. Жеңіс рухы турнирі Астанадағы сада орталықтарының бірінде өткен. Татамилер орталықтың 3-1 қабатына жайылып, ашғаландағы жекпе-жектерді көп адам тамашалай алды. Татамиге 1000-ға жуық каратэші шықты. Ақтөбеден бұл турнирге 20 бала барған. Тимур Жарманов 1-ші орын алса, Ілияс Назарбаев, Альберт Башко, Нұрсұлу Дәуталина және Дастан Құдайбергенге 3-ші орын бұйырды. Мен соңғы турнирде Қарағандының қызымен шықтым. Өте қиын болды. Сол кезде 3-ші орын алдым. Менің сенсейіме, яғни өзімнің ұстазыма рахмет деп айтам. Кёкушинкай каратэден Ақтөбе облысы бойынша бас бапкер Әлия Жақатова шәкірттерінің көрсеткіштеріне дән риза. Осы чемпионат өте біздің балаларға өте жақсы өтті. Негізінде біздің балалар үлкен дәрежеге жетті деп мен ойлаймын. Сондықтан осы жарыс Астанада өткен біздің балаларға үлкен серік біліс берді. Балалар келесі айдың ортасында өтетін облыстық турнирге дайындықты бастап та кетті. Ақтөбе облысы бойынша шығыс жекпе-жегінің бұл түрімен 245 бала айналысады. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарыңызға рахмет, амандықта көріскенше.